Армысыз ардақты ағайын, депутаттар қай министрді жұмыстан қуып шықпақ? Жұмыс істей алмасаңыздар, мынау министрмен қоса біз қуып шығамыз министрліктен. Біз аямаймыз. Вице-министр кіммен және не үшін ерегесіп жүр? Сол себепті ол жағдайларды да қарастыру керек. Бұл репродукцияға байланысты емес. Бұл сортқа байланысты. Репродукцияға байланысты емес. Сабыр сақтайық. Айтыскер ақын Ринат Зайытов дұрыс есептеуді кімге үйретпекші? Қолыңызда қаламсап пен парақ болса алсаңыз жақсы болатын еді. Мен сізге цифрлар келтірейін. Өйткені сіздер цифрды жақсы көресіздер. Бас дипломаттың міндетін атқарушы неге кібіртіктеп қалды? Ол ондай условия, олар басқа келісімде келуі мүмкін. Яғни бұл жалпы негіздер, жалпы қағидаларды бағыттайтын, бағыттайтын сондай келісім. Көптің көкейінде жүрген көп сұраққа тұшымды жауап алдағы 10 минутта. Ендеше біз бастаймыз. Назарларыңызда сөзбе-сөз бағдарламасы. Алдарыңызда мен Қайырбек Баймырза. Былтырғы мәжіліс отырыстарын ойға алсаң, ауыл шаруашылығы вице-министрінің ашынғанда шыққан ащы дауысы еске түседі. Әңгіме Әбілқайыр Тамабек туралы боп тұр. Шүйліккен депутаттарының пікіріне үнсіз қалмай, қатқылдау жауап беріп, әйтеуір ведомствосына шаң жуытпады. Бүкіл облыстар бойынша жер берілді, ол мына облыс деп бөліп жаруға болмайды. Ішінде бұзушылықпен берілгендері бар. Қайтарып, бірақ та қайтадан берген әкімдіктер бар. Ол бойынша білесіз, заңнаманы жетілдіру керек. Қазір қолдағы механизммен әкімдіктерге ешқандай шара көру көзі жоқ. Сол себепті бұл мәселені заңнаманы жетілдіріп, әкімдіктерді шара қолданатын норма енгізгеннен кейін тиісті шаралар қабылдаған дұрыс шығар. Мұнда Бақытжан Базарбек олигархтарға жер телімін оңды-солды үлестірген шенеуніктердің атын атап түсін түстеуді талап еткені бар. Алайда әкімдіктерге тісіміз батпайды деп қынжылған ауыл шаруашылығы министрінің орынбасары әкім қаралардың аты жөнін сол күйі атай алған жоқ. Бұған депутат ашуланып шыға келді. Фамилиясын аты жөндерін ата деп тұрмын сізге. Фамилиясын атамасаңыз, мұның жерде әкімдіктері шара жоқ. Неге әкімдер шара жоқ? Бізде тиісті қылмыстық кодекс нормаларымыз бар. Соңдан да мынау тиісті фамилияларын беріңіз, соң біз жауапқа тартамыз. Ал егер жұмыс істей алмасаңыз да мынау министрмен қоса біз қуып шығамыз министрліктен. Біз аямаймыз. Тамабек Мырза мен Айдарбек Қожаназаровтың ерегесін де ел ұмыта қойған жоқ. Онда танымал кәсіпкер вице-министрдің тұқымдарына тиіскенді. Тіпті оны тұқымдеуге келмейді деп жоба авторларының аграрлық біліміне күмән келтірді. Әйтеуір әдемілеп әспеттеп сөйлейсіз, алайда жеме-жемге келгенде тік шықпайды деп беттеріне басты. Қаншама ойды естіп тұрмыз да әдемілеп әдемі болып құлағымызға естіледі, бірақ шынымен де ол жүзеге асыра алмайтын жайдан жай бізге айта салатын зат. Теперь что касается качества зерна, который идет. Тоже хочу чуть-чуть вас погрузить в агрономические правила, если сотрудников Министерства сельского хозяйства и подведомственных границ чуть не хватает технических знаний. Есть такое понятие, как число падения, ЧП так называемое. Бір сәтке профессор боп агрономдарға дәріс оқып кеткен депутаттың мына пікірі Әбілқайыр Тамабекке әрине ұнай қоймады. Ашуға мінген вице-министр, лекцияңызға рахмет деді де ойын былайша жалғастырды. Айдарбек Асанұлы, рахмет кішігірім лекцияңызға. Жауап берейін. Елдің барлығы сіз сияқты үлкен шаруа қожалығы емес. Бірінші репродукция егетін, екінші, үшінші, төртінші, бесінші репродукцияға дейін егетіндер бар. Сол себепті ол жағдайларды да қарастыру керек. Бұл репродукцияға байланысты емес. Бұл сортқа байланысты. Репродукцияға байланысты емес бұл. Сабыр сақтайық. Қосымша, егер де тұқым дұрыс болатын болса ғана беріледі дедім. Егер де тұқым қажеттілік жағдайында Прод корпорацияға Ресей тарапынан қосымша тұқым сатып алып оны бөлеміз дедім. Аяғына дейін тыңдау керек. Шенеуніктің бұл қылығына мәжілісмен де қарап қалмады. Айдарбек Асанұлы оның баяндамасын мүлт жібермей тыңдаған жеткізді. Соңына дейін тұқымның сапасы дұрыс болу керегін алға тартты. Ал Әбілқайыр Тамабек баяндамадағы әр сөзге қадала берудің қажеті жоқ деп ренішін білдірді. Мен сіздің баяндамаңызды толық аяғына дейін тыңдадым. Мен сізге айтып тұрмын, сіздің ұсынып жатқан
ана агроэкспертке барғатқаның ол да ұжым нені саланы түсінбеуі. Сондықтан да мен сізге айтып отқаным, сіз маған мындай анау менің мекемем қандай бірінші, екінші деп оны айтып жүрмеңіз. Құрметті әріптестер, эмоцияға түспейік. Біздер мындай енді су үшін келген жоқпыз қой. Қолданыстағы элеваторлар бар. Алмасаңыз Айдарбек Асанұлы оны былай ысырып қоюға болады. Осыныс ол. Сухзевекті әр сөзге мен қадалудың қажетті жоқ деп ойлаймын. Серік Рахметұлы, әр сөзді докладтан теріп алып, жай ғана ұсыныстар болды ол. Халықтың сүйіктісі айтыскер ақын Ринат Зайытовтың еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрінің орынбасарының қолына қаламсап пен парақ ұстатқаны да есімізде. 85 мың теңгеге күн көруге болады деген шендінің сөзіне шүйліккен ол қарапайым арифметикаға жүгінді. Еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрінің орынбасары Сағындықова Назгүл Ерікқызы бар ғой осында. Өте қуаныштымын. Қолыңызда қаламсап пен парақ болса алсаңыз жақсы болатын еді. Мен сізге цифрлар келтірейін. Өйткені сіздер цифрді жақсы көресіздер. Бұл қарапайым арифметика. Орташа статистикалық отбасының бір айлық шығындары. Сіздердің министрлік ең төменгі айлық 85 мың теңге деді. Сосын қызармай бір министрдің орынбасары ол жетет күн көруге деді. Деді де 5 адамнан тұратын отбасының шығынын есептеді. Театрда қызмет ететін отағасы 115 мың табыс табады, ал әйелі кітапханашы, жалақысы 85 мың теңге. Нан 180 теңгеден бір айға жоқ дегенде 5 адам 60 бөлке нан жеді делік, күнде 2 ақ бөлкеден жегенде 10800 теңге. Сүт 810 теңгеден 10 литр дейік еңгемінде 8100 теңге. Азық-түлік себебі 55615 теңге. Кредиттік төлемдер 80500 қосу 25105. Жол жүру шығындары 21600. Коммуналдық төлемдерге электрон 27000. Ұялы байланыс интернет тарифі 28000. Балабақша 16500. Жалпы шығын сомасы қанша шықты? 254215 теңге. Қалай есептедіңіздер? Және осы отбасы қалай күн көреді? Соның өзінде депутаттың мына есебінде дәрі-дәрмек шығыны мен киімге кететін ақша жоқ. Баласы ойыншық ойнамайтын отбасы демалысқа да бармайды. Ет балық көрмейді, жеміс-жидек жемейді. Дастарханға кәмпит те қойылмайды. Су сабынды мүлде қолданбайды. Ринат Рифхатұлы, сіздің айтып отқан мәселе ол мәдениет саласындағы қызметкерлердің жалақысына қатысты. Мәдениет саласы ғана емес, кітапханада істейтіп мен анықтап айттым. Екі жоғарғы білімі бар ол кісінің. Жалпы енді бұл азаматтық қызметкерлер санатына жатады. Ә дегенмен қателесіп кеткен шенеулік әдеттегідей сөзін әдемі әспеттелген әңгімемен өрбітті. Айтуынша жалақыны қайта қарау бойынша жұмыстар жүріп жатыр екен. Осы тұста айлық табыс жүйелі түрде өсетін белгісі келіп еді. Зайтов мырза сөзін бөліп жіберді. Жүйелі түрде әр санаттағы қызметкерлердің Назгүл Ерікқызы, мен сұрағымды қайталап айтам. Мына отбасы, қазір өмір сүріп жатқан отбасы, қалай күн көреді, сіздер қалай есептедіңіздер? Андағы жауаптарыңызды жазып ақ жібере саласыздар ма? Анау күнде істеп жүрмін. Жалпы, енді бұл жалақыға қатысты 1193 қаулысы аясында еңбекақы мәселесі қайтадан қаралады азаматтық қызметкерлерге. Бұдан бөлек өткен жылы үкіметтегілер жаңа термин шығарумен де ерекшеленді. Халықаралық тақырып қозғалып, қойын қонышы долларға толы инвесторлардың құқығын қорғау жайы талқыланған кезде мәжілісмендер қол шатыр сипатқа ие сөзіне бас қатырды. Келісім қол шатыр сипатқа ие екендігін және тараптардың аумағында инвестициялық қызметті жүзеге асыру кезінде инвесторлардың халықаралық құқықтық кепілдерін қамтамасыз етуге бағытталғанын атап өту қажет. Назира Нұртілеуқызы, сіз жаңа өзіңіздің баяндамаңызда бір жақсы терминді келтірдіңіз. Біз бірінші рет естідік ондай. Қол шатырлық сипатқа ие деген. Ол қандай термин? Дипломатиялық тілде түсіндіріп жібересіз бе? Осылайша дипломатиялық маңызды құжаттың мәтіні шенеунікті әбден састырды. Тіпті Назира Нұртілеуқызы қалай түсіндірерін де білмей қалды, өз ойын жеткізе алмай кібіртіктегені бар. Оның мағынасы бұл рамочный, яғни жалпы негіздер ғана беріледі, ал детализированный дейді ғой осындай терминдер немесе екі жақты жобаға келетін болсақ, ол ондай условия, олар
басқа келісімде келуі мүмкін. Яғни бұл жалпы негіздер, жалпы қағидаларды бағыттайтын, бағыттайтын сондай келісім. Рамочный. Жақсы, біз жақсы, қол шатырдан заңға қарай осайық. Ал сіздің есіңізде қай шенеунік қандай еңбегімен есте қалды? Комментарийге жаза отырыңыздар, бірге талқылаймыз. Біздің YouTube-тағы ресми парақшамызға кіріп, осы видеоға лайк басуды ұмытпаңыздар. Бүгінге осы, мен өздеріңізбен қоштасамын, жақсылықта жолығайық.